А, о, а, басым. А, не болды маған? Так. А, ойбай. Ойбай, ай, басым. Ойбу, маған не болды? Ух ты. Мен қайдамын? Мен қайдамын? Так. О, Карен, мен қайдамын? Сіз қазіргі кезде осындай қоршалған зонаның арқылы мен сіздің қайда екеніңізді білмеймін, сондықтан ренжімеңіз, ол жайлы ақпарат жоқ. А, а, басым. Так, ойбай. Менің басыма не болды? Кішкене ғана соққылар алғаннан кейінгі жарақат, ештеңе етпейді. А, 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 мен бір жаққа апарып тастаған сияқты ма? Мен біртүрлі болды мынау. Мен контейнердің ішіндемін ба? Иә, өкінішке орай, сіз контейнердің ішіндесіз, сондықтан А, а, татыр, татыр, Карен. Ух. Так, мына Карен, мына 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 контейнердің ішін алу керек. Мен не істеп тұрмын? Біз қаяққа келіп жатты, вообще түсінбедім. Так, о, бұны сындыру керек. Сындыру керек, так. О, а, давай. Бір, екі, үш. Давай, давай, давай. Ой, ой. Ей, Карен, мен қайдамын? Сіз осы біздің елдің ең шеткі аймағындасыз. Сол аймақтағы бір қоймада жасырып кеткен. Жасырып кеткен? Нені жасырып кеткен? Осы сіздің контейнеріңізді. А, так, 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 бұны ашу керек. Оп. Давай, давай. Мынаны қалай? Е, мынау қалай ашылады мынау? Бұл неше түрлі тастардан әртүрлі қылып жасаған, неше түрлі. Бұл зонадан ешқандай шыға алмайсыз. Бұны тек ақпараттар құралдары арқылы ашуға болады. Бұл осыдан кейінгі 18 сағаттан кейін таңғы 7-де ашылатын аймақтың бірі. А, мен сонда 18 сағат бойы осы жақта болуым керек па? Жоқ, жоқ, жоқ. А, так, түк түсінсем бұйырмасын. Ух, так, сонда мен не істеймін мен бұл жақта? А, кішкене жатып демалып алыңыз, менімен бірге әңгімелесе жатарсыз. Так, уф, демал дейсің ба? Жарайды, демалсақ, демалайық. А, ей, Карен. Ә, сонымен әңгіме айтып отыр. Сен қалай пайда болдың деп саған сұрақ қояйыншы мен саған. Мен өзімнің қалай пайда болғанымды өзім әлі күнге шейін білмеймін, бірақ мен сіздің бір нәрсені білемін: мен сізге қызмет етемін және де мен сіздің айтқан нәрселеріңізді орындауға, әрине, дайынмын. А, жарайды. Мен сені не үшін Карен деп атадым, мен соны түсінбей отырмын бар ғой. Сенің атыңды бір Карен, Карен деген негізі керемет та. Так, маған бір қыз ұнайды. Оу, ол сіздің қызыңыз ба? Жо, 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 ол менің қызым емес. Мен ол қызды шеттек сырттай ұнатамын. Сырттай ғана ұнатамын, білмеймін. Ха. Так, жарайды, ол жағын қоя жатармыз. Карен, тағы не қызықтар бар? Әңгімеңді айта отыр. А, менде ешқандай қызық жоқ, сізде сияқты ғой бүткіл қызық, өйткені сіз менен гөрі сіз көп жүресіз. А, әрине. Так, жарайды. Уф, так, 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 так. Сонда, сонда, сонда мен мына жаққа ана ешек бастың кесірінен осы жаққа түсіп қалған екенмін ғой, да? А, так, оп, оп. А, тез тез уақыт құрту керек, тез тез. Маған уақыт құрту керек. 18 сағат дедің ба? Иә, 18 сағат. 18 сағат өткеннен кейін барып осы нені қайтадан ашады. А, уф. Бұны қалай ашуға болады сонда, Карен? Кішкене айтып бере аласың ба? Бұны өзінің ақпараттық құралдары, яғни пин код немесе неше түрлі өзінің сым және, яғни сым карталарымен ашуға болады, бірақ сіз оған тиіспеңіз, бұл өте қауіпті. А, жарайды. 18 сағатты күтейік онда. Жарайды, менің сумкамда не бар екен? Ох ты, кітап бар екен. Так, жарайды. Бір мезгіл кітап оқи тұрайық. Так, кітапты да оқып болдық. Мәссаған, немене, ішім пысып кетті ғой кәдімгідей мына жақта дейтін. Надоел. Ей, Карен, басқа не істеуге болады? Мен сенен бірдеңе сұрайыншы. Иә, айта беріңіз, мырза. Так, мен қандай функцияларға иемін? Айтпақшылар, мен тағы да мен қандай қасиеттерім бар ма, айтып жіберіңізші. Так. Так, сіздің қасиеттеріңіз: неше түрлі оқтар шығара аласыз. Міне, оқ. О, және де сіздер өрмек торлары, өрмек бір және де өрмек екі. Вау, мә саған, ух ты, мә саған. Еще менде дейтін тоқ торы деген бар, ә? Иә, сізде тоқ торы дейтін бар, яғни адамды тоқ ұрады. Ол өрмек арқылы адамның кішкене болсын қауіпті. Мә саған, е, мә саған. Уф, че то көп уақыт өткен сияқты. Жарайды, Карен. О, мырза, айта беріңіз. Менің бір, яғни осы контейнерді, мә саған, мен дейтін неше түрлі нәрселер, мен бір жақсы көретін қызым бар негізі ше. О, қойыңызшы, бағана ғана айтып кетіп едіңіз ғой, соны қайтадан жалғастырғыңыз келе ме? Иә, оның аты Гвен еді. Гвен, мә саған, оған сөз салмадыңыз ба? Ау, қой, қой, жоқ, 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 оған сөз салу, білмеймін, сөз салғым келмейді. Мен оған бара алмаймын. Не үшін? Білмеймін, батылым жетпейді оған сөз салуға. Оған сөз салу дейтін өте қиын нәрсе сияқты менің ойымша, білмеймін, эй. Сіз, менің ойымша, сіз оған сөз салып, онымен бірге қыз бен жігіт сияқты жүруіңіз қажет. Так, оны қаяқтан білесің сен, Карен? Мен білем, мен білем, болды. Ой, білем деген несі? Жарайды, е, басқа не әңгіме айтамыз? Басқа дым жоқ. Мә саған, кәдімгі ішім пысып кетті ғой, надоел бар ғой. Так, айтпақшылай, менің сумкамда не бар еді? Так, сумканы қарайыншы. Е, жарайды, сосын қарармын оны. Эх, солай де. Так, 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 18 сағат, мәссаған, мен сонда не істеймін мен дейтін? Мәссаған, біздің нелерде қиын болатын болды ау. Так, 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 Нет қайда екен? Нет те, олар, ол да жүр әрі, анау да жүр, мынау да жүр, білмеймін, бәрін қай жақта екенін түк түсінсем бермесін бар ғой. О, Нет дейтін сіздің досыңыз ба? Иә, менің досым ғой. Ол менің өрмекші адам екенімді біледі. Ух ты. Ой, мәссаған, онда жақсы болыпты. Иә. Так, енді басқа не істесе болады? Так, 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 неше түрлі заттар жасауға болады негізі. Ей, так, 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 бір кішкене демалып алсам ба екен, демалмасам ба екен? Айтпақшылай, Карен, біздің отқанымызға неше минут болды? 17 минут өтті. Не, 17 минут? Ей, а, 17 минут? Ойбай, мен дейтін бағана отқанымыздың бәрінде 17 минут қана өтті ма? Иә, мырза, өкінішке орай. Ой, ей, маған тез тез шығу керек сонда. Бағанан бері, ой, мә, е, саған, 17 ақ минут өтті ма? А, так, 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 маған сумкаларымда не бар еді? Так, ух ты, ух ты, бұл керек емес сияқты маған. Так, жарайды. Ух ты, мына маска не істеп жүр менде? Так, жарайды, бұны да қоя салайық. Так, хоп, ух ты. О, а, айтпақшылай, мынаны білем, мына кристалл не, жарық бәлені. А, Карен, бұл не? Бұл, бұның түріне қарасақ, бұл жарылғыш бомба сияқты. Ей, ненің жар, шынымен ба? Бұл, иә, өзге ғаламшарлықтар мен басқа ғаламның қосылысқан бомбаның нәтижесімен жасалған бомба деп ойлаймын. Жо, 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 так, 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 Нетке айту керек. Ода осындайдың тағы біреуі бар. Ашыңдар, еу, ашыңдар. А, так, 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 ашу керек мынаны, болмайды. Не болып кетті? Так, ух ты. Так, ана жерде ақпараттық құралдар бар сияқты. Карен, бар ма? Иә, ол жерде. А, жарайды, сенің сөзіңді тыңдамай ақ қояйын, ренжіме, Карен. Тез тез, маған тез тез бару керек. Ол бомба жарылса дейтін, бәрі құрдымға ұшырайды. Так, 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 тез тез кітаптан қарап. Так, алты, жеті, сегіз, ей. Так, жоқ, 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 жоқ. Так, алты, сегіз, 30. 9, 10. О, ашылды, ашылды, ашылды! Е,